апельсин қабығынан жасалынатын жидек кекстері менің ең сүйікті кекстерім цедраның арқасында олар өте нәзік және тәтті ал жидектер сәл жағымды қышқыл дәмін береді әртүрлі жидектермен тәжірибе жасай отырып бұл рецепт мүлдем басқа қош иісі бар әртүрлі жидек кекстерін дайындай аласыз ең алдымен екі жұмыртқаны жуып бөлме температурасында бір сағат көлемінде ұстадым сосын таза адысыма орналастырдым үстіне қант салдым май құйдым бір қасық бал салдым барлығын бір біркелкі масса болғанша және көтерілгенше араластырып шықтым сосын апельсин жемісінің қабығын үккіштен өткіздім тек қабығын ғана өткіземіз қатты үгітсеңіз кекс кішкене ашы дәм беретін болады бөлме температурасында қаймақты салдым және бөлме температурасындағы сүтті қойып, жақсылап араластырдым бұл процесте сіз шанышқымен де жұмыс жасай аласыз електен өткізілген онның үстіне қамыр қопсатқыш яғни разрыхлительді қосып араластырдым массамызға сала отырып түйіршіктің болдырмай ақырын араластырдым осы жерде пешті 180 градусқа қосып қоямыз менің жағдайымда ішіне салатын салмада ол қара жидек қостым қоспас алдын онымен араластырып алдым пісу барысында жидектер астына қарай түсіп кетпес үшін массаға қосып барлығын араластырдым сіздер басқа да жидектер немесе шоколад қоссаңыздар да болады формаға орналастырамын осы рецептпен менде 11-12 дана шықты сәндік үшін қалған жидекті бетіне сәндеп шықтым қызып тұрған пеште 25-30 минут аралығында көтеріліп қызарғанша пісіріп алдым піскенін таяқшамен тексердім егер ме сіз менің жаңа винелерімді жіберіп алғыңыз келмесе жазылу батырмасын жанындағы қоңырауды басыңыз және сізге жаңа рецепт шыққан кезде бірден хабарлама келетін болады